кез келген жерге қолдан жаңбыр жаудыруға болады. Сол жайлы білесіз бе? Ал мынау суы тартылып кеткен аралға жауын жаудырып, қайта үлкен өзгеріс орнатпақшы. Әуелі Алла сосын мына технологияны іске қосып, бұлттарды бір жерге жинап жаңбыр жаудырады. Кезінде Арал теңізі 68 мың шаршы шақырымды алып жатқан, әлемдегі көлемі бойынша 4-ші орынды алған көл болған. Ал қазір шаң болып тек қана топыраққа айналған. Су тартылғаннан кейін жер бетіндегі ондаған миллион тұз бен химикаттар ауаға көтеріліп, тұрғындар мен адамзатқа қауіп төнген. Бүгінгі таңда жаңбыр жаудыратын технологияны ойлап тауып, оны іске қосу үшін белгілі орындарға барып қолдау сұрап, дұрыс жауап ала алмаған Алтай ағамыз өз қаржысын жұмсап, шынымен де құрылғыны орнатып, кеше түнде жаңбыр жауды расымен дәлелдеді. Енді айтарым, халық қолдап, сенімділік артса, мемлекетті үлкен деңгейде қолдап, халықтың игілігіне жаңбырды пайдаланар. Ең бастысы бұл шариғатымызда да ешқандай қайшылығы жоқ екен. Ол жайлы толық мәліметті келесі рилста айтып өтетін боламын.